أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم قرمت جماعة. نوتكين سبقمزنا 12-ші тақырыпты өткен едік. Енді 13-ге тақырыпқа келдік. Тахримул хамри вал майсир. Арақ пен құмар ойындарының харам етілуі деген бапқа келдік. Бұл білесіздер Бақара сүресінің 219-220 аяттары. Әдеттегідей бірінші аятты оқып өтейік. Құранда қалай келді, одан кейін иншалла үкімдеріне кіре бастаймыз. Есәлунака анил хамри вал майсир. Сенен арақ пен құмар ойындар жайлы сұрайды. Сұрап жатыр. Қул фихима исмун кабиру ва манафиу линнас. Ол екеуінде үлкен күнә бар және адамдарға пайдасы бар дейді. Ва исмухума акбару мин нафихима. Екеуінің, ол екеуінің арақ пен құмар ойынның күнәсі пайдасынан әлдеқайда зор. Ва ясалунака маза юнфикун. Сенен не нәрсені жұмсайтындықтарын, қандай мал дүниені не нәрсе жұмсайық деп сұрауда, қули лафу дейді, ол артықшылығын, артылғанын жұмсаңдар дейді. Кәзәлікә юбайину Аллаху лакум аль-аяти лаалькум татафаккарун. Мені Алла Тағала сендерге осылайша аяттарын баяндайды, сендер ойлануларың үшін. Фид дунья вал ахира. Дүниеде және ахиретте. Ва ясалунака анил ятама. Және сенен жетімдер жайында сұрайды. Қул исляху лахум хайр. Оларға жақсылық жасау хайырлы. Ва ин тухалитухум фа ихванукум. Егер олармен араласып кетсеңдер, онда олар сендердің бауырларың. Валлаху яалямул муфсида минал муслих. Алла Тағала бұзғыншыны да, дұрыс адамды да біледі. Валау ша Аллаху лаа'натакум. Егер Алла қаласа сендерге қиындатар еді. Инналлаха азизун хаким. Алла Тағала өте күшті және хикмет иесі деп аятты тамамдаған. Бұл аяттардағы хамр деген сөз бар. Хамр дегеніміз арақ мағынасында. Арабтың тілінде хамр деп айтады. Хамр дегені Әл-мускиру мин асирил айнаби ва ғайрихи дейді. Жүзімнің шырынынан, жүзімнің сусынынан жасалған немесе басқаларынан да дейді. Яғни хамр деген кезде Алла береді деген. Қайсысы болса да. Ва хия мақудату мин хамара шай иза сатараху ва ғатаху дейді. Бұл бір нәрсені жабу мағынасында қолданғандығынан дейді. Яғни хамара шай десе бір нәрсен бетін жапты деген мағынаға келеді екен. Суммият хамран ли аннаха тастурул акля ва тағдихи. Арақтың хамр деп аталуы араб тілінде ол ақылды жауып қалғандық үшін дейді. Бір нәрсен бетін жабу хамр сөзі қолданса, адамның ақылын жабатын нәрсе хамр деп қолданды дейді. Сон үшін арақты араб тілінде хамр деп айтады деген. Мұнда кейбір нәрселерге көп кірмейміз, бірақ белгілі нәрселерді айтуымыз керек. Әл-майсир, әл-қимар дейді. Майсир деген құмар ойыны. Мәхузу минәл юсри ва хуа сухулату дейді. Мысалға, бұл негізгі құмар ойын майсир деп аталуының себебі дейді, юсір сөзінен шыққан дейді. Юсір деген жеңілдік деген мағынада дейді. Жеңіл жолмен табу деген сөз ғой, дүние табатын болса. Сон үшін майсир деп аталғандығын көрсетеді. Ляннаху касбун мин ғайри каддин вала таабин. Өйткені бұл ешқандай қиналмастан, шаршамастан пайда табу дейді, кәсіп қылу бір нәрсені. Сон үшін майсир аты берілген екен. Ал енді мына жерде исмун кабир деп келді ғой, өте күнәсі өте үлкен деп айттық. Исмун деген сөз күнә деген мағынада, оған көп көруіміздің қажеті жоқ. Одан кейінгісі афу деген бар. Әл-фадлу ва зиядату аляль хаджати. Әл-афу деген не нәрсені Алла жолында жұмсайық деп сұраған уақытында қули әл-афу деді, афуды деп айтты. Афу деген не екен? Ол артықшылық, өзіңіздің мұқтаж болғаныңыздан артылып қалған нәрселер деген сөз. Соны жұмса деп, Алла жолында жұмса деп үкім бергендігі. Егер Алла қаласа сендерге қиындатар еді дейді. Ләа'натакум дейді. Сендерді қинап қояр еді деген мағына. Ауқа'акум фил хараджи вал машаққати дейді. Яғни сендерді қиыншылыққа шыға алмайтын бір тығырыққа тірелетін дейді жағдайға алып келетін еді Алла Тағала. Бірақ Алла Тағала күш құдіреттің иесі және хикмет иесі деп аяты тамамдаған еді. Енді бұл жерде көреміз. Бұл аятта Алла Тағала мына нәрселерді бекітеді бізге. Негізгі харам еткен нәрселер құмар ойын мен арақты деді. Бұл екеуін тікелей жаңағы күнәсі өте үлкен деп тыйым салғандығын көреміз. Бірақ бұл аят негізгі тыйым салынған аяттардан емес.
Я алғашқы ең бірінші түсірілген аят. Біз мына нәрсені білейік, Алла Тағала белгілі бір дәреже түсіріп отырды бүкіл нәрсені. Бірден үкімдерді бере салған жоқ. Адамның десін үйретіп алып келді. Өткен тақырыптарда естеріңізде болса айта кеткеніміз, неге Алла Тағала пайғамбарымыз сарал сәлемге бірден соғысты әмір етпеді? Өйткені бір адамға бағыну керек екендігін үйретті ең алдымен Меккеде. Естеріңізде болса, Меккеде соғыстың парыз етілмеуінің себебі сол еді. Пайғамбарымыз сарал сәлем бізге бұл нәрсе әмір етілген жоқ, қойыңдар деген уақытта соны қойды барлығы. Сондай шамаға алып келді, ақыретке иман келтіру керек екендігін. Ақыретке иман келтірген әрі бір басшыға бағынған сондай бір қоғамды дайындады. Одан кейін барып үкімдер келіп жатты. Мінекей ең бірінші көреміз осы араққа байланысты осы үкімдердің келгендігі. Бұл аяттың түсуіне себеп болған мына оқиғаларды келтіреді. Оны имам Ахмад ибн Хамбал және Абу Дауд имам Тирмизи риуаят етіп жеткізеді. Омар ибн Хаттабтан дейді. Хазірет Омардың былай дегендігін. Аллахумма байин лана фил хамри баянан шафиян. Ей Алла, бізге шипа болатын бір дәлел бер, нақты деп осы арақ жайында деп дұға жасады дейді. Тіледі Хазірет Омар. فَإِنَّهَا تُذْهِبُ بِالْمَالِ وَالْعَقْلِ Үйткені бұл мал мүлікпен ақылымызды кетірді деп айтты. فَنَزَلَتْ هَذِهِ الْآيَةُ дейді. Сонда осы аят түсті дейді. يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْخَمْرِ وَالْمَيْسِرِ Сенен арақпен құмар ойыны жайында сұрап жатыр деп осы аят келді дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Хазірет Омарды шақырып осы аятты оқыған екен соған. Сонда бұл кісі Хазірет Омар тағы да дұға жасайды. Ей Алла, бізге көкірегімізге шипа болатын кәдімгі нақты бір үкім бер деп тағы да тіледі дейді Алладан. Сонда екінші келген аят: "Я айюхаллазина аману ла тақрабу салата ва антум сукара". Ей иман келтірген мүминдер, сендер мас күйлеріңде намазға тұрмаңдар деп екінші аят келді дейді. Сосын бұны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бүкіл қалаға жариялатты дейді. Осы аяттың келгендігін. Сосын Хазірет Омар келген уақытында тағы да жаңағы осы аятты оқып берген уақытында ол тағы дұға жасайды. Ей Алла, бізге нақты шипа болатын кәдімгі ішіміз көңіліміз тойдыратын бір үкіміңді бер деп арақ жайында деп тағы дұға жасай берді дейді. Содан кейін барып аят келді дейді. Сендерге арақ, құмар ойындары, тігілген тастар, палашатын құмалақтар барлығы лас шайтанның істерінен одан аулақ болыңдар. فهل انتم منتهون дейді. Сендер бұны қойған жоқсыңдар ма енді деген кезде Хазірет Омар айтты дейді. Интахайна. Иә, біз қойдық. Бұдан тыйылдық деп айтты дейді. Сонымен харам осылай етілді дейді. Үшеуіне де, яғни Хазірет Омардың дұғасының қатысы бар екендігі. Бірақ бұл аралықтар мына айтқан кезде қысқаша бірден бола саған секілді ғой, бірақ ортада біраз уақыт бар. Сонда ма біраз уақыттар бар ортада. Бірақ негізгісі осы болғандығы. Және Ибн Жарирдің жеткізгені, Ибн Жарир ат-Табари білесіздер, атақты шейхул муфассирин деп тәпсіршілердің шейхі деп аталған үлкен ғұлама кісі Ибн Аббастан жеткізген хадисте былай деп айтады: "Ләмма назалат вала тақрабу малил йатими илля биллати хи ахсан". Жетімдердің малына ең көркем түрде болмаса жақындамаңдар деп айтты дейді. Деген аят келді дейді. Сосын "Иннал ладина якулуна амвалал йатама зулман иннама якулуна фи бутунихим нара ва саяслауна саира" деген аят келген еді дейді. Кімде кім жетімнің малын зұлымдықпен жейтін болса, олар өздерінің іштеріне от жегендер және бұлар тозаққа кіреді деген осы аят келді дейді. Сол уақытта адамдар бірден өзінің тамағы мен жетімдердің тамағын бөлді дейді. Оның тамағын бөлек істейді, өздерінікін бөлек істейді. Олардікін бөлек қорға сақтап отырады, өздерінікін бөлек сақтайды. Бірақ енді оған тамақ жасап берсе ол жей алмайды, сөйтіп қалып кетіп ашып кетеді құрдан басқа. Ондай да жағдай болып қиындыққа ұшыраған. Сол уақытта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға барып айтады: "Ей Алланың елшісі, мына нәрсе бізге қатты ауыр келіп жатыр" деп болып жатқан жағдай түсіндірген уақытында "Ва йасалунака анил йатама" дейді. Сенен жетімдер жайлы сұрап жатыр. "Қул исляхул лахум хайр" оларға жақсылық жасау өте хайырлы. "Ва ин тухалитухум фа ихванукум" егер олармен араласып кетсеңдер, яғни мал дүниелеріңді, тамақтарыңды баршасын олармен араластыратын болсаңдар, ол сендердің бауырларың деп аят келді дейді. Демек не екен? Бауыр болса, бауырын адам қалай қарасады? Өзің туған бауыры, өзің баласын тура солай қарау керек екендігі. Демек оған жеке тамақ жасап беріп, оған тиіспей қойып, ол жей алмаса бөлініп кету ондай нәрсе болмаған. Бірге істейді, иә, қалағаны алып жейді, жаңа ысырап та болмайды, басқа да болмайды. Осылай аят шешілді деп жаңағы
Ибн Аббас бізге жеткізген екен. Сол уақытта енді бұл сахабилер сол уақытта өмір сүріп жатыр ғой, біледі оқиғаның не болып жатқандығын, қалай түсіп жатқандығын. Енді бұл жерде аяттағы ерекшеліктер дейді. Не нәрсе бір ерекшелік, нәзіктіктер деп айтамыз. Біріншісі, Анзараллаху тааля фил хамри арба аят. Алла тағала осы арақ жайында жалпы 4 аят түсірді дейді. Бұның біріншісі мынау еді дейді. Меккеде тұрған кезде әлі. Мына нәрсені ажыратайық. Меккеде ешқандай үкімге байланысты аят келмеген. Намаз оқу, ораза ұстау, құрбан шал деген секілді онда еш нәрсе жоқ әмір. Тек қана иман келтіру, ақыретке иман келтіру, Аллаға иман келтіру сондай аяттар және мінез құлықтың жақсы болу керекендігіне байланысты аяттар келген. Басқа үкім келмеген. Сонда көреміз сол уақытта وَمِنْ ثَمَرَاتِ النَّخِيلِ وَالْأَعْنَابِ تَتَّخِذُونَ مِنْهُ سَكَرًا وَرِزْقًا حَسَنًا деген аят келді дейді. Яғни, сендер құрманың және жүзімнің жемістерінен өздеріңе сакар деген осы жаңағы арақ мағынасында. Өздеріңе арақ жасайсыңдар және таза ризық нәсібе содан жасайсыңдар деген аят келді дейді. Бұл кезде бірақ арақ харам етілмеген әлі. Түсінікті ме? Осы аят бұл Меккеде түскен еді дейді. Ол сол уақыттарда исламның алғашқы уақытында мұсылмандар да арақ ішіп жүре беретін дейді. Өйткені ондай арам еткен еш нәрсе түспеді дейді. Одан кейін екінші түскен аят осы, мына бүгінгі біздің өтіп жатқанымыз сенен арақ пен құмар ойындар жайлы сұрап жатыр. Ол екеуінің күнәсі өте үлкен, пайдасы да бар деп келді. Түсінікті ме? Осы аят келген уақытында кейбірлері бірден күнәсі ауыр екен бұның деді де тастады дейді. Ал кейбіреулері пайдасы бар дегеніне қарап ішіп жүрді дейді. Адамдардың жартысы қойды, жартысы әлі ішіп жатыр. Сонда сол уақыт болған кезде Абдуррахман ибн Ауф бір күні үйіне тамақ жасап, кешкісін пайғамбарымыздың сахабаларын үйіне шақырады қонаққа. Сосын тамақ жеп болғаннан кейін сол жерде барлығы бірге отырып шарап ішеді. Содан кешкі шам намазының уақытысы болды дейді. Сонда шам намазға біреуін араларынан имамдыққа шығарды дейді. Сонда Кафирун сүресін оқыды дейді. Қул я айюхал кафирун а'буду ма та'будун деп оқыған екен. Ла дегенін оқымағанда, ей кәпірлер, сендердің табынғандарыңа табынамын деп оқып жіберген екен. Ла деген сөз тастап кеткен. Жаңа ішіп алған ғой адам. Имам. Сонда бүйтіп оқыған уақытында не екен? Осы аят осылай қате оқыды дейді. Сонда барып Алла Тағаланың мына аяты түсті дейді кейіннен. Ей иман келтіргендер, сендер естеріңді жинап, не айтып, не қойғандарыңды білмейінше намазға тұрмаңдар деген аят сол кезде келді дейді. Яғни осы оқиғалардан кейін Хазірет Омар дұға қылған ғой, жаңа, Алла осы жайында бір үкіміңді бер деп нақты. Көріңіз, ортада оқиғалар болғаннан кейін айтылып жатыр, негізі дұға ше. Осына солай деп айтты дейді. Сөйтті де, намаз уақытысында енді арақ ішуге болмайтын болғаннан кейін, ешқайсы күндіз арақ ішпейді, бірақ түнде құптан намазын оқып алғаннан кейін іше деген, сөйтеді екен де таң намазына дейін есін жинап намазға баратын болған. Таң намаз. Енді ол кезде есін жинап тұрады ғой адам. Сөйтіп жаңа таң намазына барған екен, солай жүрген кезде бір күні Атбан ибн Малик деген кісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сахабаларын, ансарлардан бірнеше адамды үйіне қонаққа шақырады. Олардың арасында Саад ибн Аби Ваққас бар еді дейді. Келіп баршасы отырып үйінде тамақ жеп, сонда енді қонақта сол жерде арақ ішкеннен кейін араларында енді сәл қызығаннан кейін түрлі-түрлі өлеңдер айта бастайды. Ана өлең дегенде қара өлеңдер бар ғой, жатқа айтатын. Арабтар деген даланың адамдары, оларда ақындық деген көп дамыған. Өлеңдерін айта бастайды. Сонда ансарлар туралы ансарларға тиетін ауыр сөздерін айтып-айтып жібереді ғой сені. Сол жерде. Ал ансарлардың үйіне қонаққа келіп отыр. Жаңағы ансар сахаби Атбан ибн Малик деген сахаби түйенің басын асып, сол жерде соны басын асқанда енді басынан не жасаған, ана қуырып түйенің басын асып солай жасаған екен. Соны жеп алғаннан кейін жаңа әңгімелер жүріп жатыр ғой, арақты ішкеннен кейін. Сонда жақ сүйегімен, түйенің жақ сүйегімен жаңағы өлең айтып отырғанның біреуінің басынан бұрып басын жарып жібереді ғой. Сосын бұл оқиға пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға дейін келеді, жетеді. Осындай оқиға болды деп арада. Сонда Хазірет Омар дұға қылған, е Алла, осы араққа байланысты бір нақты бізге шипа болатындай бір үкіміңді түсірші деп дұға жасаған, Алла тағала арақты арам еткен аятты түсірді дейді. Сөйтіп фахал антум мунтахун деген жерге келді дейді. Сендер бұдан тыйылған жоқсыңдар ма деген аят келген кезде Хазірет Омар сонда интахайна интахайна я раббана деп, ей Раббымыз, біз тыйылдық бұл нәрседен деп жаңағы қойғандығын көреміз. Демек не екен? Ортада белгілі уақытта осындай болғандығы. Және осы жерде жақшаның ішінде айта кетер нәрсе,
Естеріңізде болса, пайғамбарлықтың 6-шы жылы Жағфар бастаған бір топ Эфиопияға, қазіргі Африкаға, кімнің жанына кеткен еді, Наджашидің жанына көшіп кеткен еді ғой, 74 адам деп айтады сол жерде. Кейбір риуайттарда 72 адам еді дейді, көшіп кеткен еді Африкаға. Сол жақта олар Наджаши патшаның жанында өмір сүрген. Сосын кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Мадинаға көшіп кеткен мұсылмандардың бәрі. Содан кейін ол жақта үкімдердің баршасы түскен. Кейін Хайбар соғысы болған кезде, Хайбардың жеңісі болған кезде сол жерге Жағфар да жанындағылар сол жаққа тікелей бірден барған Африкадан. Барған кезде қараса, біраз нәрселер өзгеріп кеткен. Ортада арақашықтық ұзақ болғандығы үшін бұлар хабар жоқ. Бұлар әлі ана жақта арақ ішіп жүрген екен. Арақтың харам болғанын білмейді. Мына жақта арақ харам етіліп қойған пайғамбарға. Сонда келген кезде барып білген екен. Намаздың, бес уақыт намаздың парыз болғандығын білмейді, арақтың харам етілгенін білмейді. Соны келген кезде барып, соны білгендігін көреміз. Демек не екен, сон аралықтарда осындай оқиғалардың болғандығы. Бұл бірінші мәселеміз еді. Екіншісі, Алла Тағала арақтың үкімін дәреже арам етті дейді. Бірден Алла Тағала арақ харам деп қоя салған жоқ. Жаңағыдай. Пайдасынан зияны көп екендігін айтты. Одан кейін естерін жинамайынша, не айтып, не қойғандарын білмейінше намазға тұрмаңдар деп келді. Одан кейін барып харам деп келді. Ортада біраз уақыттар өтіп жатыр. Сонда көреміз, бұлай келуі расында ең үлкен хикметтерден дейді. Өйткені ол қауым араққа әбден үйреніп қалған. Өмірлерінің бір бөлімі осы арақпен өткен адамдар бұлар. Үйлерінде бөшке-бөшке қояды екен. Тұрады. Сонда арақ харам етілген уақытта төккен кездерінде кәдімгі сел боп ақты дейді. Үйінен бөшкелер домалатып шығып, жаңа төккендіктері мұсылмандардың үйінде сонда қаншама тұрғандығын көресіз. Сонда Айша анамыз айтқан: "Аввалу ма назала миналь Қур'ани суратун миналь муфассали фиха зикрул жаннати ваннар". Құранның ұзақ-ұзақ сүрелерінде ең бірінші түсірілгендігі жәннат пен тозақ туралы аяттар келді деп айтқан. Адамды тәрбиелейтін, ахиретке дайындайтын. Хатта иза саба ан-насу илал ислами назала ал-халал вал-харам. Адамдар дінге жақсылап беріліп, ұстан бастаған уақытында халал мен харамдар түсірілді дейді аяттар. Не халал, не харам екендігі. Валау назала аввалу ма назала ла ташрабул хамр. Арақ ішпеңдер деп бірден егер арақ түскен кезде лақалу ла надаул хамрата абадан. Біз арақты ешқашан қоймаймыз деп айтар еді дейді. Міндетті түрде сөйтіп айтар еді деп айтқан. Өйткені ол қауым араққа әбден берілген қауым еді. Не екен, сонда бұл не болғандығы, жаңа Алла Тағаланың дәреже-дәреже түсіріп бергендігі, адамдар тәрбиелеп алып келгендігі. Енді үшінші мәселе мына жерде, кайфа якуну фил хамри манафи дейді, арақта қандай пайда бола алады деп сұрайтын болса дейді, бұған жауап ретінде айтылатын нәрсе. Өйткені ол мал дүние кетеді, дүниеңіз сол жолда кетеді, және ақылды да кетіретін нәрсе. Бұна қандай пайда бар дейтін болса, жаңа Құрандағы айтылған пайда. Бұл не деген кезде, әл-манафиул мәддия деп айтқан. Материалдық пайда айтылып жатыр деген. Яғни арақ ішуде пайда жоқ. Арақты материалдық пайда деген сату арқылы пайда көру. Түсінікті ме? Өйткені Алла Тағала екі нәрсені бірге айтты. Құмар ойыны мен арақта пайдасы бар, зияны одан әлде қайда зор деп айтты. Құмар ойында қандай? Оны ішпейді ғой ешкім құмар деген нәрсені. Ол не екен? Ол құмар ойыны ол. Сол үшін құмардың пайдасы мен арақтың пайдасы бірдей айтылды, екеуінде жаңа ақша табу үстіндегі сол пайданы айтып жатыр деген. Сатып ақша табуыңыз. Арақ сатсаңыз ақша табуыңыз мүмкін. Және мына нәрсені айтайық, ол уақытта Шам қаласына барып, мықты деген арақтарды олар арзанырақ алып келіп, арабтарға сол жерде қарызға беріп, қымбат-қымбат бағамен сатып, соларды жаңағы пайда көріп отырғандығы. Бұл белгілі ол жерде. Сол үшін сол пайданы айтып жатыр деген. Айтпесе, арақты ішуде пайда жоқ. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадисінде арақта ем жоқ, арақ дерт деп айтқан қайдан. Түсінді ме? Ішімдікте ондай ешқандай пайданың жоқ екендігі. Ол жерде дүниелік пайда, материалдық пайданы айтып жатқандығын келтіріп жатырмын. Ал енді төртінші нәрсе бар бұл жердегі. Бұл айтылғандығы адамның ең қымбат, ең бағалы нәрсесі ақылы деп айтқан адам. Ал енді бұл ақылды кетіретін болғандықтан хадис шарифтегі айтылғандай барлық жамандықтың анасы деп айтылғандығы осы жерде көреміз. Алла Тағала осы миға, адамның ақылына зиян келтіретін болғаннан кейін, адамның ақылы жұмыс істемей қалғаннан кейін хайуан болады ғой. Соның үшін не екен, бұл нәрсеге тыйым салынғандығын көреміз дейді.
Ал енді әл-ахкаму шар'ия дейді шариғи үкімдер ендіксі. Біріншісі, халил аятул каримату даллатун аля тахримил хамр. Осы аят арақтың харам екендігіне дәлел ма дейді. Біріншісі, кейбір ғұламалар лай деп айтты дейді. Сенен арақ және құмар ойындар жайлы сұрап жатыр, олардың күнәсі өте үлкен пайдасы бар деумен қосашы. Күнәсі өте үлкен дегенде қарап, күнәні Алла Тағала харам еткендігі үшін бұл жерде харам деген мағына бар деп айтқан кейбір ғұламалар бар. Бірақ көпшілік ғұламалардың айтқаны бүкіл тәпсіршілер не деді, бұл аятта харам дегенге байланысты үкім жоқ деді. Өйткені бұл көпшіліктің ұстанған пікірі арақты даттап айтқан сөздер бар. Арақтың жаман екендігіне байланысты. Зиянды, адамы күнәлі іс екендігі айтылды, бірақ арам етілген жоқ бұл аятта деген. Расында арақтың арам етілуі Маида сүресінің 90-шы аятындағы расында арақ, құмар ойындары, тігілген тастар бар ғой, пұттар. Сол пұттар және мына палашатын құмалақтар барлығы лас шайтанның істері, бұдан аулақ болыңдар деп жаңа аяттың келуі сол арам етті дейді. Ал мына аятта ешқандай харам нәрсе жоқ деп айтқан бұл жерде. Бірақ арақты жаңағы дұрыс емес екендігін, қор нәрсе екендігін айта кетті дейді. Ма хиял хамру, хал хия исмун ликулли мускирин? Хамр деген нәрсе не? Бүкіл мас қылатын нәрсенің аты ма дейді. Біріншісі, екіншісі мәселе. Екінші мәселеміз не екен? Хамр деп бүкіл мас қылатын нәрсе айтылады ма дейді. Ғалымдар екі түрлі пәтуаға барды дейді бұл жайында. Ең біріншісі Абу Ханифаның пікірі дейді. Абу Ханифа және оның куфалық ғалымдар Нахаи бар, Саури бар, Ибн Аби Лейла деген сол жердің қазысы бар, куфаның үлкен қазысы. Сол кісілердің баршасының пікірі не екен? Хамр деген нәрсе тек қана жүзімнен жасалған ашытылып, жүзімнен ашытылып жасалған нәрсені ана хамр дейді. Қазір тілмен айтқанда бұл вино дегенге сай келеді. Тек қана вино дейді. Құрандағы айтылғаны басқасының ешқайсысы хамр үкімінде емес, хамр деп айтылмайды. Тек қана олар набиз деп айтылады. Мысалға арпадан, бидайдан, құрмадан жасалатындар дейді түрлері. Бұлардың бір набиз деп аталады деген, бұларға хамр деген ат берілмейді деген. Біз мына нәрсені білейік енді. Неге ханафилер бұл нәрсені бөлді бұлай? Бұны бөлуінің себебі арақ хамр дейтін болса, хамрдың барлығы нәжіс. Өзі арам бірінші, екінші нәжіс деп аталған бұл. Сондықтан риджсун мен амали шайтан деген, риджсун деген лас нәрсе деген. Демек, мына вино ғана айтылып тұр бұл жерде деген, вино деген нәрсе адамның, адам оны ішсе харам, үстіне жақсы нәжіс болып есептеледі деген. Жарамсыз. Сондықтан ба? Ал нәбиздер болса мынау, басқа түрлер, мысалы бидайдан жасалады, арпадан жасалады дейді, басқа да түрлер қандайын жасалса, олардың ішілуі харам, мас қылатындығы үшін. Бірақ қолдануы нәжіс емес деп айтқан. Мысалы кейде компресс жасап қойып жатады ғой, мойындарына арақ пен бір нәрсе сылап, спиртпен. Сол нәжіс болып есептелмейді деген. Түсінікті ма? Ал виноны жақса ол нәжіс деген, ол жумайынша намаз оқи алмайды деген. Құранда айтылады. Ал көпшілік ғұламалар болса, имам Малик бар, Шафи бар, Ахмад ибн Хамбал бар. Бұл үлкен-үлкен мазхабилер ғой бұл кісілер. Бұл кісілер қайсы түрі болсын, бидайдан, арпадан, құрмадан, жүзімнен неден жасалса да барлығы хамр деген атты алады, барлығы да нәжіс, барлығы да жаңағы харам деп бір пәтуаға барғандығын көреміз. Абу Ханифаның бұған дәлел қылып келтірген нәрсесі набиз деген сөз және хамр деген сөздің екеуінің айырмашылығы бар деген. Хамр деген кезде тек қана жүзімнен жасалғаннан қолдануының себебіне мен сөздіктен де дәлелім бар деген, сүннеттен де дәлелім бар деген оған. Сөйткенде өзі келтірген. Мына Абул Асвад ад-Дуали деген атақты арабтардың грамматикасын жазып шыққан үлкен ғұлама кісі бар, тіл ғалымы да бұл еді. Сол кісі хамр деген сөзді тек қана жүзімнен пайдаланатын, жүзімнен жасалғанға қолданғандығын айтқан. Сөйтіп Абул Асвад ад-Дуали үлкен дәлел деп айтқан болды. Өйткені арабтың грамматикасын жазып шыққан атақты жаңағы араб тілінің маманы. Соны келтіреді бірінші. Екіншісі сүннетте мына дәлелді келтірген. Абу Саид аль-Худри радиаллаху анхудан риуайет етеді. Утиян набию саллаллаху алейхи салям бин нашван фақала лаху ашарибта хамран. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламға бір адамды алып келген уақытында оған сен арақ іштің бе деп айтқан екен оған. Сонда ма шарибтуха мунзу харрамаха аллаху ва расулуху. Алла және елшісі харам еткеннен кейін мен ешқашан арақ ішкен емеспін дейді. Хамрды ішкен емеспін деп айтады. Сонда фақала фамаза шарибта, сен не іштің сонда деп айтады. Сонда
халитайын деп айтады. Халитайын деген аралас деген сөз, аралас негізгісі. Бұл құрма мен мейіздің, немесе құрма мен басқа жүгерінің, басқаның араласуына жасалады екен, аштады да соны жасайды, сонда іштім деп айтады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол кезде айтады, мына нәрсені тоқтат дейді жаңа. Бұны ішпе деп, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям болғанда тыйым салды дейді. Демек не екен? Ол жерде ол хамр деп айтқан кезде, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям алдында халитайын деп айтқан кезде, жүзімнен жасалған нәрседен басқа, құрма мен мейізден, құрма мен жүгеріден қосылған нәрсе туралы айтылған уақытында не деді? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оған жаңа бұл да хамр деп айтқан жоқ дейді. Оған тыйым салды, бірақ жаңа ешқандай қосымша еш сөз айтпады деген. Сондықтан сүннеттен дәлел құрмадан жасалған нәрсе ол хамр деген атты ала алмайды деген. Бұл жерде неге беріп жатыр жаңағы ғой мәселе. Нәжіс болып есептеле ме, есептелмей ме? Бір нәрсенің бұлай жеті кіруінің себептері сол болады. Ертең басқа нәрсеге пәтуа шығарылатын кезде. Көпшіліктің дәлелі болса, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан хадис келтірген екен. Күллу мускирин хамрун ва күллу мускирин харам. Әрбір мас қылатын нәрсе хамр, әрбір мас қылатын нәрсе харам деп айтты дейді. Яғни хамр үкіміне кіреді дейді. Сөйтті да бір хадис келтірген. Абу Хурайра радиаллаху анхудан мынандай риуаят келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жүзім мен құрманы көрсетті де айтты дейді. Міне, хамр деген мына екі ағаштан жасалады деп айтты дейді. Түсінікті ме? Жүзім мен жаңағы нені құрма ағашын айтты дейді. Демек, бұл екеуінен хамр жасалады деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтқандығы хадис бар деп тұр. Деп, тағы сол секілді бірнеше жаңа үкімдерді келтірген. Сөйтіп, көпшілік ғалымдар кез келгені хамр үкімінде болады, біз жаңағы оны бөліп жармаймыз деп келтіргендігін. Енді осы жерде мына нәрсені келтіреді. Мынау кітапты жазған атақты имамымыз Сабуни бұл жерде көпшіліктің пікірі басым деп айтқан. Абу Ханифанікінен. Неге? Өйткені көпшілік ғұламалар қаншама хадистер келтірді деген бұған байланысты. Дәлелдер келтірді және солардың дәлелі күшті осыны қабылдаған дұрыс деп жаңа осы жаққа қарай ауытқыған бұл мәселеден. Ал бірақ ханафилердің бұны бөлуінің себебі сол. Бізде қазір анау әтірлер бар ғой, сеуіп жүргені. Ішінде оның спирт бар негізінде. Шашсаңыз ішінде спирт бар. Бұл не істейді? Бір адам үстіне сепкен болса, сонымен намаз оқи ала ма, оқи алмай ма десе, ханафи мазхаб оқи береді деп айтқан. Өйткені ол спирт деген нәжіс емес, оның ішілуі харам деп айтқан. Ал вино болса, онда үстіне нәжіс шашқан болатын еді. Ал өзге мазхабтар болмайды дейді. Спирт қосылған болса, ол да нәжіс сепкен болды, бұл жарамайды деп айтқандығы бар екен. Ал енді үшінші үкім, «Мә хия әнуаул майсирил мухаррам». Харам етілген майсир деген не нәрсе дейді? Құмар ойындары. Қай түрі харам етілген? Сонда мына нәрсені келтіреді. Ғалымдарымыз құмар ойындарының кез келген түрі деп келтіреді, кіргізеді біріншіден. «Құл фихима исмун кабир» дегені мен бүкіл ортада біреудің пайда табатын, екінші жақтың ұтылатын ойындарының баршасы құмар ойындарының үкімінде. Дейді, оған керек болатын болса, нарды болсын, шахмат болсын, басқа түрлі бәрі кіреді деп айтқан. Түсінікті ме? Я насиб деген бар екен. Я насиб деген түрі дейді, бұл біздің тілімізде лотерея. Лотерея да харам үкімінде. Өйткені ортада шанс. Мәселен. Ол қандай түрі болсын, бір жақсылық ниетпен ана мынау деген нәрсе жоқ деген инна аллаха тааля тайибун ла яқбалу илля тайибан. Алла тағала таза, тазадан басқа нәрсені қабыл етпейді деген хадиске сүйене отырып, бұлардың баршасы харам үкімінде дейді. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям нарды мен шахматты көрді дейді. Сол уақытта былай деп айтады. Иякум ва хатайнил лаибатайнил машуматайн. Мына құртатын екі ойын бар, мынадан аулақ болыңдар. Бұл екеуі мен майсирил ажам деп айтқан бұл ирандардың несі дейді жаңа. Парсылардың құмарларының түрлерінен бұлар деп айтқан. Мынадан аулақ болыңдар деп айтты дейді. Деп хадис келтірген. Бұны ибн Мардауия, Ахмад ибн Хамбал келтіреді. Имам Бухари Адабул Муфрат кітабында бұл хадисті келтірген екен. Енді осы жерден көреміз, имам Шафиғи да осы пікірлерге қосылады. Құмар, ақша тігіліп ойналатынның барлығы харам үкімінде, тек қана шахмат ол үкімде емес депті имам Шафиғи. Өйткені
шахматты ақшаға ойнайтын болса, жаңағыдай пайдамен бірін-бірімен жаңаға біреу ұтуы басқасы бар болып, бұл да сол күнге кіреді деген. Ал бірақ ақшаға емес жай ойнайтын болса шахматты, және шарт қойған екен, намаз уақытысын өткізіп алмаса, бірін-біріне ауыр боқтық сөздер айтып жатпайтын болса, онда болады деп айтқан. Онда болады деген шахматты. Ал нардыға тыйым тікелей. Мән ләйба бин нарды фақада аса Аллаху ва расулаху. Кімде кім нарды ойнайтын болса, Аллаға және елшісіне қарсы шыққан деп айтқан. Нардыға тікелей тыйым салынған. Осындай үкімдерді бергендігі бар. Және көреміз енді үкімдерді жалпы осымен тоқтатқан. Осы жерде бір айтатынымыз, аяттың жалғасында, бұл аяттың емес енді арақтың харам етілген аятының жалғасында қарасақ, осымен байланысты келеді. Иннама юриду шайтану ай юқиа байнакум аль-адавата валь-бағдаа филь-хамри валь-майсир. Расында шайтан арақ пен құмар ойындары арқылы сендердің араларыңа душпандық және кекшілдікті салғысы келеді дейді. Ва ясуддакум ан зикриллахи ва ани салах. Сендерді Алла Тағаланы еске алуларыңнан тыяды және намаздан тыяды. Фахал антум мунтахун. Сендер бұдан тыйылған жоқсыңдар ма дейді. Аяттың жалғасында. Демек не екен? Алла Тағала бізге баяндағаны шайтанның бұл істерінен, шайтан араларына осы арқылы не салады дейді жаңағы. Душпандық, кекшілдік. Қарапайым мысал ғой бұл енді. Бұны бір рет уағызымызда да айтып едік. Бұл төрт нәрсенің төртеуі де шайтанның ойындарынан. Лас нәрсе деп аталған. Арақ, құмар ойындары, тігілген тастар, мына путқа сыйыну деген нәрсе бар ғой. Әрбір табынылып жатқан, Аллаға ортақ қосылып жатқан жерде міндетті түрде шайтан бар деп айтқан. Соның төртіншісі құмалақ. Палашатын құмалақтар. Біз кейде айтып жатамыз, о, пәленше деген мықты палшы екен, құмалағын жайып жіберіп айтып жібереді деген секілді. Шайтанның ісі деген. Шайтанның лас істерінен деп, аулақ болыңдар деп. Ендеше білейік. Бұл нәрсе лас істерден болған үшін араға душпандық салынатын нәрсе осыдан. Қарапайым мысал, сіз қайсысына болса да бұны барсаңыз, палшыға, мысалға дейікші, палшыға барсаңыз, балгер өзінің палын құмалақтарын шашып береді де айтады, ертең сенің жолың болады осындай осындай пайда көресің десе, сіз соның айтқандай болмай, пайда көре алмай қап қайтып кесеңіз, сен айтқандай болмады ғой деп айтып көріңіз, мен құмалаққа түскенін айттым дейді. Менің ешқандай кінәм жоқ деген бұл жерде. Шайтанның ісі осы деген. Адам из қала лил инсани куфр дейді, адам баласына қарсы бол Аллаға деп әмір етеді дейді. Фәләмма кафара қала инни бариу минка инни ахафуллаха раббал аламин. Адам баласы қарсы болған уақытта мен сенен аулақпын, мен Алладан қорқамын деп қашып кетеді деген. Шайтанның ісі осындай деген. Демек не екен, кез келген пал ашушы да жетеді. Мен палға түскенін айттым, менде негіне бар дейді. Құдайдан мен де қорқам, айналайын деп ол да айтады. Соң не екен, ана тасқа сенгеніңіз үшін сіз кінәлісізден. Арақ ішкендер де тура сондай. Құмар ойында солай. Но қазір құмар ойындарының түрлері көп қой, қазір ойын автоматтарын шығарды. Жастардың қаншамасы кірісіп кеткен соған. Харам ол. Қандай түрмен болса да. Адам ұтам деп ойлайды, ұтамайды одан ешқашан. Салат, салат, салат тек қана шығын. Ол ойын автоматтарына ұтылып жатқандарға қазір банктерде арнайы ақша беретіндей болып қойыпты ғой. 200 мың, 300 мың айлық сізге кредит ретінде беретіндей қылып. Соның оңай жолын ала сал банаған салу үшін. Осы жерге ата-аналар жылап келіп жатқандардан білем мен. Балам осындай істеп жатыр. Жаңағыдай жеңілдетіп қойыпты. Барса жаңа автоматқа ойнау үшін 200 мыңды банк былай-ақ бере салады екен. Кредит қылып оған атына жазып, удостоверениесіне. Беренесіне. Сол алады да оның бәрін салып жібереді. Сонымен мына жаққа да қарыз, ана жерге де әбден ұтылған, отам, отам, ән ұтып аламын, мін ұтып аламын дейді, сонымен ұтылып жаңағы қор болып жүргендіктері. Соны көрсеңіз, сол жерде де оның егесіне де барып, анағанда, мынағанда ешкім еш нәрсе айта алмайды, сол айтады, саған біреу ойна деді ма дейді. Өзің ойнадың, өзің кінәлісің дейді. Шайтанның ісі деген осы болады. Алла Тағала біледі ғой не айтып тұрғанын. Адамға не зиян, не пайда екенін. Соның үшін Алла Тағала бұл нәрселерді харам деді. Ол харамнан мұсылман адам аулақ болу керек екен. Субханакаллаһумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфируку ва атубу илейк.